Қайырлы футбол күні, құрметті көрермен, тікелей эфирде Қазақстан 2-ші лигасы басталды. Алғашқы тур ойыны Талас, Іле, Алатау клубтары арасындағы матчты біз сіздердің Артур Пискун және 82-ші нөмірлі Абдулла Шен. Сонымен төрешінің ысқырығы шалынды. Айбалаң асырылған пас өкшемен қалдырды. Ортаға және қауіпті жағдай. Соққыға дейін барам екен. Я, соққы, бірақ бұл доп соңында Сергей Кляхиннің қолында. Я, бұл допқа пасқа бірінші болып жетті. Және екінші. Қорғаныс шебін бұзға кіргенде міне қауіпті жағдай. Я. Павинчичтің пасынан кейін. Алыстан бағытталған соққы. Бірақ оның соққысы қиыс үш. Төрт ойыншы қақпа маңында. Тікелей соққы бағытталды. Қақпа маңдай жасына дейді. Тағы да мүмкіндік. Соққы керек. Әрі қарай ше. Және осы маусымда міне тағы да бір алматылық команда. Әлі Алатауда. Оразхан Тубаев. Мақыл тепті. Сонымен шабушыға доп жетті. Қауіпті жағдай. Соққы. Бірақ. Міне қайталауын тамашалап көрейік. Жаңаға. Аса қауіпті сәттің пас. Керемет болды. Пас асырылды. Өте биік жақсы пас. Және допқа күрес. Қалай қақпа бағаннан. Бәріміз сияқтан қалып тұр. Сәл ғана қалды. Алаң иелеріне өтті. Қауіпті сәт. Соққы. Тағы да қақпашы қайтарды. Жақсы пас асыр. Тағы да. Бірақ шабушылар. Пас. Баспен соққы. Тағы да. Тағы да керемет сәт. Неге гол соғылмай жатыр деп. Жанайғай шықты. Міне екі ойыншының арасына пас өтті. Стародубов ортаға соққы. Пляхин. Стародубов. Я саққан тәжбелі ойыншы. Уақытлы пасты берді. Соққы да жалпы жаман емес. Жоқ, бұл жерде тура пас қақпашының қолына. Және құрметті көрермен. Бас төреші Марал Әбдікеров матчтың аяқталғанын жариялады. Есеп ашылмады. 0-0 деген.